Фауре 2013 экоэтнофестивалі Фришин 3 аймағында өтуде. Мұндағы бас ерекшелік шара 4 аймаққа бөлінген, яғни осы арадан әлемнің түкпір-түкпірінен жиналған музыканттардың өнерін тамашалап, шеберлердің туындыларын тамашалап, келесі аймақтардан йогамен айналысып, экологиялық семинарларға қатысуға болады. Фестивальде бүлдіршіндерге арнап түрлі ойындар ұйымдастырылып, бейнелеу сабақтары өткізілді. Сондай-ақ Үндістаннан келген йога шебері өмірден жиған түйгенмен бөлісіп, жиналған қауымды еріксіз күлкіге бөледі. Шара барысында концерттік қойылымдар, салауатты өмір салтын сақтауға бағытталған спорттық ойындар, сондай-ақ Холли мерекесі де ұйымдастырылды. Мамандар мұндай шаралар қала тұрғындары мен шаһар қонақтарын шығармашылық, рухани тұрғыдан байытып, ерекше сезімге бөлейді дейді. Фестиваль по милости проходит уже четвертый раз. Бұл фестиваль елімізде төртінші рет қатарынан өткізіліп отыр. Әр жылы біз шаһарымыздың әр аймақтарында өткіземіз. Бұл шараға келушілер табиғат аясында демалып, қаладағы күйбең тіршілікті бір сәтке ұмыта алады. Фестиваль мәдени жағынан, тағы басқа жағынан, мына жерде темекі шегуге болмайды деген, мына жерде осындай нелі лозунгылар ұнады маған. На самом деле очень интересное такое мероприятие. Я думаю, что да, нам нравится, потому что много совершенно разных людей, много вот всяких мероприятий, на которые можно посмотреть, сходить. У тех қызық ойындар ұнаған, сосын қаладан мысалға хал келеді осында демалып жүр. Ауасы керемет, сұстау, су бар, сататын нәрселері өте көп. Фестивальге 10-нан аса елдің өнерпаздары қатысты. Олар өз өнерлерін ортаға салып, барша жұртты аспаздық мәзірімен таныстырды. 4 жыл қатарынан өткізіліп келе жатқан шара келер жылы да жалғасын таппақ. Таңшолпан Шамбай, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.